Шымкентте кезекті жол апаты Темірлан тас жолының бойында Шымкент әуежайына жақын маңда орын алды. 14 маусым күні кешкі сағат 7-лер шамасында мұнда екі жүк көлігі соғысып қалған. Екеуі де бір бағытта кетіп бара жатқан. Куәгерлердің айтуынша, екі жүк көлігінің арасы тым жақындап кетсе керек. Ал артта келе жатқан жүк көлігінің жүргізушісі көлігінің тежегіші істен шықты деп отыр. Абырой болғанда бұл жол апатынан адамдар зардап шеккен жоқ. Дегенмен екі көлікке едәуір материалды шығын келді. Қазір полиция қызметкерлері мәселенің мән-жайын анықтап жатыр. Тағы бір жол апаты Шымкенттегі Желтоқсан және Байтұрсынов көшелерінің қиылысына жақын жерде орын алды. Мұнда жолаушылар тасымалдайтын көлік пен жеңіл көлік соғысып қалған. Бұл жерде де екі көлік бір бағытта келе жатады. Volkswagen Golf көлігінің жүргізушісі бұрылмақ болған кезде соңынан келген автобус оны соғып кетеді. Абырой болғанда бұл жол апатынан да адамдар зардап шеккен жоқ. Оқиға орнында полиция қызметкерлері жұмыс істеп жатыр. Шымкентте героин сатпақ болған әйел ұсталды. Облыстық ішкі істер департаментінің есірткі бизнесмен күрес басқармасының қызметкерлері қала көшелерінің бірінен 43 жастағы жергілікті тұрғынды ұстайды. Оған 20 000 теңгеге героин сатты деген айып тағылып отыр. Жәбірленушінің жеке басынан 4 түйіншек, ал кейінірек үйін тінту кезінде тағы 13 түйіншек табылды. Ондағы ұнтақтардың барлығын сот сарапсамасынан өткізген кезде салмағы 14 граммға жуық героин екені анықталған. Қазір осы факті бойынша есірткі затын заңсыз сақтау, өткізу немесе өзімен бірге алып жүру фактісі бойынша қылмыс іс қозғалды. Күдікті азаматша қамауда жатыр. Сотқа дейінгі тергеу тексеру жалғасуда. Тыңдаңыздар, орталық көшелерде тосқауыл қойылсын.